Ғылым мен техниканың қарыштап дамып, адамзат баласының мүмкіндіктері сәт сайын артып жатқан 21 ғасырда техникалық мамандықтардың да маңыздылығы жоғарылай түседі. Менің мамандығым, менің жауапкершілігім. Мұны әр күн сайын, әр сабақ, әрбір дәріс сайын сезінемін. Болашақ құрылысшы ретінде өз арманым, өз әлемім бар. Туған қаламды қиялымда басқаша елестетемін. Тек қана жасыл энергияны тұтынатын ғимараттарға толы сәулетті қала болуын армандаймын. Ал сол асқақ арманды тізгіндеу үшін жүйелі білім мен қажырлы қайрат, жігер керек. Колледж қабырғасында әрбір сәтімді босқа өткізбеуге тырысамын. Түрлі шараларға атсалысып, оны ұйымдастырумен қатар белсенділігімен даралану да бәсекеге қабілеттілігімді арттырады. Додаларда топ жаруды, жарыстарда үнемі бірінші болуды қаласаң, саламатты өмір салтын жаныңа серік ет. Бұл менің бұлжымас қағидам. Осы қағидамның ықпалымен спортта да біршама жетістіктерге жетудемін. Сыр өңірінің ауыр атлетикадағы толағай табыстары біз сияқты талай жасты спорт залдарына әкелуде. Нәтижелер де мақтанарлықтай. Спорттың осы саласында еліме әлемдік деңгейдегі жүлде әперуді де мақсат тұтқанмын. Мен үшін әрбір студент өздігінше үздік. Қай-қайсысы да қоғамның кетігін тауып, кірпіш болып қалануға әрекет етеді. Ал топ 100 студент сияқты жобалар ынтаны арттырады. Мен өзімді осы топ 100 студенттің қатарында көремін.